Мемлекет басшысының Қазақстан 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыру мақсатында жалпы ұлттық жоспар жобасы әзірленді. Ол алдағы кезеңге мемлекеттің негізгі даму бағыттарын айқындады. Жалпы ұлттық жоспар жобасы 40 тармақтан тұрады. Өз жолдауында Қазақстан Республикасының президенті әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына кіру тұжырымдамасын ұсынды. Ол дамудың жаңа бағыты мен іс жүзіндегі нақты істер бағдарламасы болу тиіс. Жалпы ұлттық жоспар жолдауда айтылған 7 басым бағыт бойынша әзірленген және мынадай сипаттағы іс-шараларды қамтиды. Бірінші бағыт. Инновациялық индустрияландыру трендін күшейту мақсатында ағымдағы жылдың маусымында индустрияландыру мысалларының санын шектей отырып, индустриялық-инновациялық дамудың 2015-2019 жылдарға арналған бағдарламасының жобасын әзірлеу аяқталуы, 2014 жылдың 42-ге дейін геологиялық барлауға инвестицияларды дамыту және тартуды көздейтін тау-кен өндіру секторы салаларын дамыту жоспары қабылдану тиіс. Екінші бағыт. Ауыл шаруашылығының дамыту маңызды басым бағыт болып қала бермек. Оның шеңберінде ағымдағы жылғы маусымға дейін ауыл шаруашылығындағы жаңа технологияларды енгізу, еңбек өнімділігін арттыру және ауыл шаруашылығы субъектілерін ұзақ мерзімді қаржыландыру мен өткізу нарықтарына қол жеткізудің қамтамасыз ету бойынша жолдауда қойылған міндеттерді ескере отырып, агроөнеркәсіптік кешенде дамыту жөніндегі агробизнес 2020 бағдарламасы және басқа да стратегиялық және бағдарлама құжаттар түзетілетін болады. Третье направление. В целях создания наукоемкой экономики предусматривается ряд мер по развитию казахстанской науки и привлечению зарубежных инвестиций и технологий. Для повышения потенциала казахстанской науки будет разработан пакет законопроектов, направленный на совершенствование законодательства по венчурному финансированию, защите интеллектуальной собственности, поддержке исследований инноваций, а также коммерциализации научных разработок. К марту 2014 года будет активизирована работа технопарков, и до октября текущего года обеспечены условия для привлечения новой волны иностранных инвесторов в развитие новых производств, в том числе инжиниринговых и сервисных центров. До августа текущего года будет утвержден план поэтапного увеличения финансирования науки. Поставлена задача по созданию совместно с иностранными компаниями новых проектных инжиниринговых центров, использованию иностранных инвестиций для трансферта в нашу страну передовых знаний и новых технологий. Четвертое направление. В реализации поручений главы государства по динамичному развитию инфраструктурной триады, агломерации, транспорта и энергетики до конца текущего года будут разработаны долгосрочные планы формирования агломерации в городах Астана и Алматы до 2030 года. До сентября текущего года необходимо принять меры по развитию современных центров логистики и дистрибуции, широкомасштабная модернизация автомобильной и железнодорожной инфраструктуры, снятие барьеров для осуществления международной торговли и внести соответствующие изменения в государственную программу развития и интеграции инфраструктуры и транспортной системы, продлив сроки до 2030 года. В целях развития зеленой экономики к августу текущего года должен быть создан Центр изучения и внедрения лучшего опыта по поиску и созданию энергии будущего на базе Назарбаев университета, а также будут изучены вопросы применения экологически чистого транспорта в стране. Уже в марте 2014 года должен быть внесен доклад главе государства по срокам строительства и размещения 4-го нефтеперерабатывающего завода и атомной электростанции. До конца года необходимо внести предложение по организации производства собственного ядерного топлива для атомных станций. Пятое направление. Для развития малого и среднего бизнеса и укрепления института частной собственности в первом полугодии текущего года будут внесены предложения по усовершенствованию законодательства, а также актуализирована программа «Дорожная карта бизнеса 2020» с учетом направлений новой пятилетки государственной программы индустриально-инновационного развития. Шестое направление. Особое внимание будет уделяться качественному росту человеческого капитала, потом внедрение процесса обучения современных программ и методик обучения, создание условий для планомерного перехода к автономии ведущих вузов страны, а также введение обязательного медицинского страхования. До 1 октября 2014 года должен быть разработан соответствующий проект указа президента Республики Казахстан о концепции культурной политики. В рамках формирования проекта бюджета на 2015-2017 годы будет предусмотрено повышение размера государственных социальных пособий по инвалидности в связи с потерей кормильца, увеличение оплаты труда гражданских служащих на основе новой модели оплаты труда с 1 июля 2015 года,
а также предусмотрено увеличение оплаты труда государственных служащих на 15% с 1 июля 2015 года и с 1 июля 2016 года еще на 15%. В плане предусмотрено поручение по созданию безбарьерной среды для людей с ограниченными возможностями. По седьмому направлению. В первом полугодии текущего года будут внесены предложения по совершенствованию системы государственного управления, включая вопросы повышения самостоятельности местной исполнительной власти, сокращения документооборота и внедрения принципа меритократии в кадровую политику государственных предприятий, организаций и квазигосударственного сектора. Құрметті әріптестер, сонымен қатар, мемлекеттік басшысы үкіметке 2014 жылға бір қатар нақты тапсырмалар берді. Жалпы ағымдағы жылы экономиканың өсуін 6-7 пайызға деңгейінде, сондай-ақ, жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнімді кемінде 14,5 мың ақш долларына деңгейінде қамтамасыз ету қажет. Бұдан басқа, Қазақстан Республикасының ұлттық банкі және өзге де мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, орта мерзімді перспективада инфляцияны 3-4 пайызға дейін төмендету бойынша шаралар кешені пысықталатын болады. Сонымен қатар, мемлекет басшысының тапсырмасы сәйкес 2030 жылға дейін қаржы секторын дамыту концепциясы әзірленеді. 2014-2016 жылдарға арналған жекешелендіру көшенді жоспары және мәңгілік ел патриоттық акциясы қабылданады. Жалпы ұлттық жоспарды іске асыруды қаржыландыру мемлекеттік бюджеттегі тиісті жылдарға көзделген қаражат шегінде жүзеге асырылатын болады. Жалпы ұлттық жоспар жобасы Қазақстан Республикасының барлық мүдделі мемлекеттік органдарымен келісілді. Назарларыңызға рахмет.